Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен Алуа. Заманауи хит болып жатқан Алатау салатын дайындайтын боламыз. Пісіруді қажет етпейтін, небәрі 2 минутта дайын болатын Алатау салаты кез келген дастарханның дәмін, сәнін келтіреді. Алдағы мерекелік кештерде дайындап көріңіздер. Алдымен керек заттарымызды дайындап аламыз. Сосискамызды қиғашынан турап аламыз және помидорымызды дәл солай турап аламыз. Голландский сырымызды төрт бұрыштылап турап аламыз. Менде қиярларым сәл ірілеу екен, орталарынан бөліп алдым. Енді кезекте салатный листімізді дәл солай төрт бұрыштап турап аламыз. Сыр тураған секілді осылай турап аламыз. Менде бір порциялық салат, сіздер қалауларыңызша қоссаңыздар болады, және шамамен бір қасықтай майонез қосып араластырамыз. Мінекей салатымыз дайын, сіздер де дайындап көріңіздер. Видеомды соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, жанында тұрған қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.